Ыстықта жасыл желек пен гүлзарлар қурап қалмас үшін суғарылады. Арнайы өз учаскелерінде күніне екі рет бұл жұмысты Екібастұз Коммунсервис кәсіпорын атқарады. Арнайы су шашатын техникалармен қамтылған. Жасыл желектерді осындай техникалармен екі рет суғарамыз. Алғашқысы таңғы 5-тен таңғы 9-ға дейін, екінші рет сағат 17:00-ден 20:00-ге дейін жалғасады. Ыстық күндері жасыл желектерімізді қуратып алмау үшін бар күшімізді салып жатырмыз. Сонымен қатар бұл коммуналдық арнайы мекеме жолдардың да шанын басып, күндізгі қапырықтан қажыған қала тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйлайды. Бұл жұмыста күніне екі рет жүргізіліп тұрады. Таңғы сағат 5-тен арнайы техникамыз қала жолдарына шанды басу үшін жұмысқа шығады. 9:00-ге дейін бұл жұмысты атқарамыз. Кешкі сағат 17-ден бастап 20-ға дейін бізге берілген жол учаскелеріне су шашамыз. Күнделікті жол мен жасыл желектерді суғаруға Екібастұз Коммунсервис мекемесінен барлығы 8 техника бірлігі жұмылдырылады екен.